Мамандар ауыл шаруашылығына алаңдаулы. Себебі үш бірдей аудан қант қызылшасының тұқымын әлі күнге дейін қара жерге тастамаған. Алғашқы 90 қорытындысы бойынша өткен жиында осы сынды түйткілді мәселелер көтерілді. Басшылар өңірдің әлеуметтік экономикалық жағдайын саралап, салалардағы кем-кетіктерді түгендеді. Жиынды бастаған Жамбыл басшысы бірден көрсеткіштерге көңіл бөлді. Басқарма басшыларына есеп емес тек шешілмей отырған мәселені меңзеңдер деп нұсқау берді. Алдымен облыстың экономикасынан хабар берген Гүлдана Жауынбекова үш саланың межені орындамай отырғанын жеткізді. Алғашқысы құрылыс болса, екіншісі кәсіпкерлік. Мұнда инвестиция тарту көрсеткіші төмендеген. Ал кейінгі күрделі болып тұрғаны ауыл шаруашылығы. Салада үш аудан қант қызылшасын егуде қалыс қалып отыр. Шу мен Жамбыл аудандары берілген меже жете алмаймыз десе, жуалық басшы қара жерге әлі дән тұқымында тастамаған. Аудандар бойынша қойылған межеден облыс межесінен төмендер бұл Байзақ, Жамбыл, Жуалы, Тұрарысқұлов, Мойынқұм, Сарысу, Талас. Қой шаруашылығында дәл осы аудандар. Егер де өткен жылы осы қаңтар наурыз айларында 1 миллиард инвестиция салынатын болса, биылғы жылы біз 3 миллиард инвестиция қол жеткізіп отырмыз. Барлық көрсеткіштер аудандарда орындалған, тек қана Жуалы ауданында 14.9%. Басқарма басшыларының көрсеткішіне көшеткізген облыс әкімі аудан әкімдерінен жауап алды. Білім саласы бойынша Байзақ, Жамбыл, Шу аудандары тізімде төмендесе, ет өндіруден Мойынқұм мен Сарысусында шалғай жатқан мекендер межеге іліге алмаған. Абдыраған аудан басшылары олқылықты былайша түсіндіріп бақты. Біз қазір ауданның барлығын ауыл шаруашылығы бойынша 564 ауыл шаруашылығын зерделей келе жұмыс істемей жатқан және де ешқандай жұмысы жоқтардың барлығын нақтылай келгенде осы көрсеткішке түсініп отырмыз. Бірақ екінші неде ай бойынша біз уже көрсетеміз. Себебі бірталай көрсеткіш саны бар да сапасы жоқ, әсіресе бес оның көрсеткіштері жоқ. Оны біз ревизия жасадық. Сіздің тапсырмаң бойынша қазір барлығын зерделеп сонда шешім қабылдап отырмыз. Жиында қоқыс басқан қала келбеті де тілге тиек етілді. Бүгінде біраз аймақтың тұрмыс қалдықтарынан тазаланбауын осы мәселемен айналысатын кәсіпорындардың аздығымен түсіндірді. Қазір өңірде бар болғаны олардың саны 24 қана. Әрі 169 полигонның 70% бүгінде талапқа сай келмейді. Сондықтан тағы 60 қоқыс орнының қажеттілігі туып отыр. Желбуаз жиындарды жиған облыс басшысы осылайша жұмыстың орындалуын талап етті. Ақталу емес, нақты себепті сұрап айтылған ұсыныс пікір, талап тілектерді де хаттамаға түсірді. Осы бойынша келер отырыста шаруаға қайта айналып талап ететінде ескертті. Басшылар жыл орындар үшін болмаса да, ел үшін жұмыстарын жүйелесе игі. Мерейбаят Әділбек Самаликов, 77 News.